Созақта ұзақ уақыттан бері мал ұрлығымен айналысып келген қылмыстық топ ұсталды. Аудандық тәртіп сақшыларына жыл басынан бері 10-нан асам тұрғын хабарласып, малдары ұрланғанына шағымданған. Осы істер бойынша тәжірибелі қызметкерлерден арнайы топ құрылып, нәтижесінде 20 және 21 жастағы жергілікті тұрғындар ұсталды. Жалпы бұл топтың айналысқан негізгі ұрлықтары мына елді мекендегі елді мекеннің арасында жүрген сауынды сиырлар болсын, елді мекендегі патаға шығатын сиырлар болсын, осы сиырларды біртіндеп алумен айналысып отырған. Жалпы ұсталған азаматтар 95-96 жылға жас азаматтар, осы елді мекеннің азаматтары. Тергеу барысында анық болғаны, бұл күдіктілердің 14 мал ұрлығына қатысы бар. Олар жайлауда жүрген сиырларды ешкім жоқ кезде бір-бірлеп алып кетіп жүрген. Сөйтіп ары қарай не тірілей сатқан, не етке өткізіп жіберіпті. Тексеру барысында бұл азаматтардың осындай фактілердің 11-14 фактіге жол берілгендігі анықталды. Қазіргі таңда жедел тергеу топтың арқасында осы қылмыстық кодекстің 188-ші баптың 2-3 тармағымен іс қозғалып, барлық ердоқ айлық заттары алынды. Қазір күдікті азаматтар қамауда жатыр. Олардың үстінен қылмыссыз қозғалып, сотқа дейінгі тергеу тексеру жалғасуда. Шымкентте полиция қызметкерлерінің рейді жалғасуда. Оларға қолдарына ұстаған жаңа стационар жылдамдық өлшегіш құралдары көмектеседі. Тәртіп сақшылары жол үстінде көрсетілген белгіден асыра жүйткіген көліктерді тоқтатуда. Бұған қоса кез келген күдікті көліктің жүргізушісі мен құжаттары тексеріледі. Бұл рейдтің бір ғана сағатының өзінде көлік жылдамдығын тиісті мөлшерден асырған бірнеше жүргізуші анықталды. Олардың үстінен әкімшілік хаттама толтырып, енді заң алдында жауап береді. Түлкібас ауданындағы Састөбе ауылының маңында Audi және КамАЗ жүк көлігі соғысып қалды. Бұл оқиғаның видеосын шұғыл шақырылым бағдарламасының WhatsApp-ына жергілікті тұрғындардың бірі жіберген. Анық болғаны, Audi көлігі 2-ші дәрежелі көшеден шығып, жүк тиелген КамАЗға жол бермеген. Соның салдарынан екі көлік соғысып, КамАЗ аударылып кетті. Ал қапқа салынған картоп жол бойына шашылған. Абырой болғанда жеңіл көліктегі адамдар ауыр зардап шеккен жоқ. Ал КамАЗдың жүргізушісі жеңіл жарақат алған. Тыңдаңыздар, орталық көшелерде тосқауыл қойылсын.